Сауд Арабиясында коронавирусқа шалдыққандардың саны артып барады. Тек өткен демалыс күндері ғана бұл ауру тағы 20 адамнан анықталып, оны жұқтырғандардың жалпы саны 49-ға жетті. Жергілікті денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдеуінше, науқастардың көбі Джидда қаласының тұрғындары. Мұнда сәуірдің 14-нен бері коронавирусқа 37 адам шалдығып, солардың 7-і қайтыс болыпты. Жаңа вирусқа қарсы вакцина да арнайы емдеу тәсілі де жоқ. Сондықтан ол жер шары тұрғындары үшін аса қауіпті саналады. Зерттеушілер үшін бұл аурудың жар қанаттардан тарағанын анықтап отыр. Әзәл мәхдуд.